Казахский язык по методу Пимслера. 16-й урок. 16-шы сабақ. Сұрануға тура келіп тұр. У Инны сегодня родительское собрание, поэтому ей придется отпроситься с работы. Маржан, сәлем, қалайсың? Сәлем, Инна. Қайда бара жатырсың? Бастыққа кірейін деп едім. Жай ма? Иә, жай. Бүгін мектепке баруым керек. Қазір барасың ба? Жоқ, 5-ке қарай. Мектепте жиналыс болады. 5-те бізде де жиналыс болады ғой. Иә, сұрануға тура келіп тұр. Вы только что слышали, как Инна сказала «Сұрануға тура келіп тұр», что означает «мне придется отпроситься». А как сказать «придется уехать»? Кетуге тура келіп тұр. Попробуйте сказать «придется подождать». Күтуге тура келіп тұр. Күтуге тура келіп тұр. Придется идти в магазин. Дүкенге баруға тура келіп тұр. Повторите все фразы с конструкцией тура келіп тұр. Придется. Сұрануға тура келіп тұр. Кетуге тура келіп тұр. Күтуге тура келіп тұр. Дүкенге баруға тура келіп тұр. Послушайте еще раз диалог и попытайтесь понять, почему Инна хочет отпроситься. Маржан, сәлем, қалайсың? Сәлем, Инна. Қайда бара жатырсың? Бастыққа кірейін деп едім. Жай ма? Иә, жай. Бүгін мектепке баруым керек. Қазір барасың ба? Жоқ, 5-ке қарай. Мектепте жиналыс болады. 5-те бізде де жиналыс болады ғой. Иә, сұрануға тура келіп тұр. В школе будет собрание, говорит Инна. Мектепте жиналыс болады. И у нас будет собрание в 5 часов, говорит Маржан. Бізде де 5-те жиналыс болады. Отвечайте на вопросы. Жиналыс қайда болады? Где будет собрание? Жиналыс мектепте болады. Жиналыс бізде болады. Жиналыс нешеде болады? Во сколько будет собрание? Жиналыс 5-те болады. Жиналыс бүгін 6-да болады. И обратите внимание на то, что они все содержат окончание «та», «те», «да», «де». Здесь эти окончания «да», «де»
та, те обозначают место действия и время действия. Мектепте, жұмыста, алтыда, бесте, жетіде. Итак, мы узнали, что собрание будет в школе и на работе сегодня в 5 часов. В 6 часов. Мектепте жиналыс болады. Жұмыста жиналыс болады. Жиналыс сағат 5-те болады. Жиналыс бүгін сағат 5-те болады. Жиналыс бүгін 6-да болады. А как сказать? Завтра в 3 часа должно быть собрание. Ертең сағат 3-те жиналыс болуы керек. Ертең сағат 3-те жиналыс болуы керек. Болуы керек. Должно быть. Мы знаем, что слово «керек» часто используется в речи и выражает долженствование, необходимость. Дүкенге бару керек. Күтіп алу керек. Айран, сүт сатып алу керек. Сегодня мне нужно идти в школу, говорит Инна. Бүгін мектепке баруым керек. Баруым керек означает «мне нужно». Сатып алу керек. Нужно купить. А если скажем «сатып алуым керек», эта фраза означает, что «мне нужно купить». Слушайте и повторяйте обе формы. Дүкенге бару керек. Дүкенге баруым керек. Сатып алу керек. Сатып алуым керек. А вы помните, как сказать «я хотел бы»? Если хотите купить что-то, то вы используете фразу «алайын деп едім». Сүт алайын деп едім. Айран алайын деп едім. Көлік сатып алайын деп едім. Если хотите что-то выпить, говорим «кофе ішейін деп едім». Су ішейін деп едім. Шай ішейін деп едім. А как сказать «я хотела бы что-нибудь поесть»? Бір нәрсе жейін деп едім. Инна, қайда бара жатырсың? Помните, как можно ответить на вопрос «Куда идешь?» Қайда бара жатырсың? Слушайте и повторяйте. Вокзалға бара жатырмын. Жұмысқа бара жатырмын. Алматыға бара жатырмын. Послушайте произношение слов, которые означают на вопрос «куда?». Жұмысқа.
Алматыға. Базарға. Бастыққа. В казахском языке эти окончания «га», «ге», «ка», «ке» обозначают направление. Инна говорит: хотела зайти к начальнику. Бастыққа кірейін деп едім. Бастыққа кірейін деп едім. Скажите еще раз. Бастыққа кірейін деп едім. Бастыққа кірейін деп едім. Хотела зайти. Кірейін деп едім. Кірейін деп едім. Жай ма? Спрашивает Маржан. Здесь это выражение по смыслу означает «для чего?». У тебя все в норме? Или «что случилось? У тебя все в норме?». Повторяйте вслед за диктором, стараясь точно копировать его произношение. Жай ма? Жай ма? Здесь звук «а» между буквами «ш» и краткое и «ж» и краткое произносится мягко. Шай. Жай. Шай ішесің бе? Чай будешь пить? Слушайте и повторяйте. Қазір барасың ба? Жоқ, 5-ке қарай, мектепте жиналыс болады. Сейчас пойдешь? Нет, к 5. В школе будет собрание. Инна говорит, что поедет к 5. 5-ке қарай. 5-ке қарай барамын. Пойду к 5. Послушайте и прочитайте диалог еще раз. Это поможет вам быстрее выучить новые слова и внедрить их в свою речь. Вам станет понятно, как все слова и выражения используются в жизни. Маржан, сәлем, қалайсың? Сәлем, Инна. Қайда бара жатырсың? Бастыққа кірейін деп едім. Жай ма? Иә, жай. Бүгін мектепке баруым керек. Қазір барасың ба? Жоқ, 5-ке қарай. Мектепте жиналыс болады. 5-те бізде де жиналыс болады ғой. Иә, сұрануға тура келіп тұр. Сейчас вы уже немного понимаете по-казахски. Не переживайте, если иногда делаете ошибки. Все, что вы учили сегодня, будет повторяться в следующих уроках. Если вы овладели материалом примерно на 80%, то можете переходить к следующему уроку. Если нет, найдите 20 минут, чтобы повторить этот урок еще раз. Конец 16-го урока.